Отандық шоу-бизнестің шыңын бағындырып, танымал әнші болуға әркімнің ақ бар таласы. Дегенмен өнер жолы оңай емес. Іскер продюсермен қыруар қаржы болуы шарт. Сонымен бірге тума таланттың да рөлі зор. Бұл пікірмен Қазақ эстрадасына жаңадан қадам басқан Дәуір Сағындықов пен Фархат Сағынбай толықтай еліседі. Ендеше әріптесін дайындаған келесі бейне сюжетке назар аударайық. Арман қуып Алматыға келген көкшетаулық Фархат Сағынбай мегаполисте әншілік өнерін шыңдап жүр. Жас әншінің айтуынша әнге деген құмарлығы бала кезінен бастау алған. Әнді жақсы көрдім. Кішкентай кезімнен әжем мәпелеп қасымда бүкіл жинақ той думандарға барлығына өзімен бірге тартып жүргеннен кейін мектеп кезінде ән айттым. Мектептен кейін колледжге түстім. Колледжде сол мамандық музыкальный академическая пение дейді. Сондай оқуды бітіріп, осында Құрманғазы атындағы консерваторияға оқуға түстім. Қазіргі мамандығым сол оқуда оқып отырмын. Туған өлкесінде атағы асқақтап тұрған әнші оңтүстік астанамызда танымал болу жолы оңай емес дейді. Алайда шешінген судан тайынбас деген аталы сөзді берік ұстанған өнерпаз әріптестерінен асып түсуді көздейді. Бірнеше ән жазып халық көңілінен шығуды қалаған ол бүгінгі және болашақ жетістіктері мен жоспарларын саралап берді. Бір айдың ішінде Алла жазса сол бейнебаянды жарыққа шығарып сіздерге де көрсетіп осы Хит ТВ арнасында жарияланады деген ойдамын. Бұған дейінгі бейнебаяндар болды, бірақ кішігірім кішкентай ғана, бірақ халыққа жарияланбаған бейнебаяндар. Қанат Қалтай шымкенттік біздің ақын бауырымыз, ақын ағамыз маған аға болып келеді. Ол кісінің 4-5 әні бар. Содан кейін өзімнің жолдастарым, қасымда жүрген жолдас жігіттерден тағы бір 2-3-4 әнім бар. Сонымен 7-8 ән бар. Атырылған жүректегі жанрым ол этнорок, өзім гитараның несін дыбысын, сосын барабандардың дыбысын өзім жақсы көремін. Содан кейін осындай жанрда ән айтуды аңғардым. Алла жазса бір бомбито болайын деп тұр. Талдықорғандық Тума Ринат Досаев продюсерлік ететін жас әнші, одан бөлек түрлі байқауларда бақ сынап көрмек. Арнамызға арнайы келген Фархат Сағынбай сұхбат соңында тұңғыш орындаған тырнақалды туындысын шырқап берді. Көкшетауда да хит болған, өзімнің атымды көтерген ол Үкілі Ыбырайдың қалдырған деген әні. Ол Үкілі Ыбырай біздің біреуіңіз білесіздер, біреуіңіз білмейсіздер, Гәккуді жазған біздің атамыз, бабамыз, Ақан Серідей, Біржан Салдай атамыз болып кеткен. Осында қалдырған әнін жазып кеткен. Жасымда болдым балдырған, талайды сөзгі қандырған, сол балдырған кезімдей ғашықтық отыны жандырған. Ал бұл Абай Бегейдің бағын ашқан «Аспанға қараймын» әнінің авторы Дәуір Сағындықов. Айта кетейік, бұл туынды Абай Мырзаға дейін Каспий тобына тиесілі болған. Оның тарихы тереңде жатыр. Ол ең бірінші Ұлықпан Жолдас бағамыздың студиясында жазылды. Содан бір күні студияда ешкім жоқ, мен әнім дайын болғаннан кейін бардым. Жігіттер шақырған соң, бірақ кетіп қапты өздері. Мен кештеу барып бардым. Сосын Ұлықпан ағам айттым, менің әнім дайын болған екен, жаңа әнін тыңдап көріңізші деп. Бір тыңдайды, екі тыңдайды, сол жерде тұрып 5 рет тыңдаған шығар. Басынан қояды, ортасынан қояды. Содан маған қолда кештеді, мына әнің сенің хит болады деп. Сол кезде Ұлықпан ағам ең бірінші прогнозын берген сол кісі болатын. Осы әнді біз Каспий тобымен орындайықшы деді. Жарайды деп үлкен басын жерге қаратты бірінші деп. Мен де Ұлықпан ағама бердім, айтыңыз деп. Бірақ олар Каспий тобымен орындаймыз депті, Каспий тобы тарап кетті. Содан бір күні мені студияға шақырып алып, Дәуір, осы сен Абайды бұрыннан бері танисың ғой, өзің араласып жүрсің. Осы Абайдың бір әлі хит әні болмай жатыр, давай осы әнді Абай орындасыншы деп. Мен үшін ол тағы бір тосын сый болды. Мен ойлап жүрдім, ол Каспий тобы айтады деп. Бірақ Абай биге орындасыншы дегеннен кейін мен тағы да бергім келмей қалды. Абай да қоймады. Дәуір, ертең әлде бірге болашақта жұмыс істейміз ғой, сен мықты композитерсің деп. Енді мақтағанды кім жек көрсін? Жақсы бір мүмкіндік шығар өзімнің атымды шығаруға деп Абай Бегейге сөйтіп өзара келісіп бердім. Дәуір Абай сонымен бірге әнші, одан бөлек журналистика саласын меңгерген тілші. Жан жақты жігіт, соңғы уақытта өзгелерді хит етуден гөрі өзінің шығармашылығын шыңдауды мақсат тұтқан. Кішкентайымнан ән айтып жүрген баламын, бірақ арасында біраз өнерден жырақтап қалдым. Дегенменен қайтадан сол өнер саласынан өзім жолым тауып теледидарда жүрсем деп, сондықтан журналистика саласын таңдадым. Бір жағынан өзім өлеңдер шығарғаннан кейін өзімнің білімімді, сауатымды байытайын деп, арнайы журналистика тіл мамандығына жақына бет бұрып сол оқуға түстім. Тойдың көркін қыздыратын әнді неге өзім орындамасқа деген әнші бірнеше музыка жазып қойыпты. Тіпті орындаушының тың дүниелері көптің көңілінен шығып үлгерсе керек. Әзіл қылып
шығарған бір жаңа туындым, ол шанс деп аталады. Енді қалай атын атарымызды білмедік, өйткені кезінде Дос Мұқасан деген топ қазақша орысша аралас ән айтты 16 қыз деген. Ол да тамаша хит болды, халық сүйіп тыңдады. Сол секілді алып, мен қазіргі заманауи сөздерінен жастардың қолдасында жүрген сұрағаның шанс па, сұрағаның вальс па, кел отанда мен сені апарайын ғарышқа, ғарыш бізге алыс па, енді менен қалыс па, тату болып жүрейік, кел жаным пожалуйста деп олай сөздер құралған болады. Өзімнің Бауыржан деген досым бар. Бауыржан сол Қуат деген жігітпенен жұмыс істейді. Сол бір күні Бауыржан келді, таке осы шанс әнін тойды керемет қойылып жатыр қазір. Осыған давай жақсы бір мүмкіндік клип түсірейік деп. Сол досымның ұсынысымен сол Қуатты ертіп келді, бірге жоспар жасадық, сөйтіп зеленка дейді ғой, жасыл фонда түсірілуге болатын ол клип. Одан кейін шығарған әнім «Жаным менің» деп аталады. Осы жақында ғана интернет желісіне салынды, халықтың оң бағасын алып жатыр, елдің көбісіне ұнап жатыр. Әнге сипат беретін, ажар беретін аранжировка дейді ғой, аранжировкасы жақсы жазылды. Есен деген бауырымыз жазған, ол Есеннің қолынан талай хит әндер шыққан. Өз кезегінде хедлайнер ұжымы Дәуір Сағындықов пен Фархат Сағымбайдың алдағы шығармашылығына табыс тілейді. Мәнді де мағыналы талғамға сай туындыларыңыз көп болғай. Айдана Құрманғали, Тимур Бошаев, Асқа Шаяхмет, хедлайнер.